Кәсіпкерлер жыл соңына дейін арендалық төлемнен босатылады. Ұлттық экономика министрлігі жаңа бұйрыққа қол қойды. Құжатқа сәйкес жеңілдік мемлекеттік мекемені жалға алған шағын және орта кәсіп иелеріне берілген. Бұған дейін бизнесті қолдау ретінде жалдау ақысы 20 наурыздан бастап 3 айға тоқтатылған болатын. Енді міндетті алымдар 31 желтоқсанға дейін қайта шегерілді. Осыған орай карантиннен зардап шеккен іскер азаматтарға 9 ай көлемінде қаржы үнемдеуге мүмкіндік берілді. Ал осы күнге дейін алынған төлемдер келер жылдың жалдау ақысы ретінде қарастырылмақ. Министрлік бұйрығы 14 қазанда күшіне енді. Кәсіпкерлер өз өтініштерін госрейстер кейзет порталында қарылар алады. 31 желтоқсанға дейін шағын және орта бизнес өкілдері аталған ақыны төлемесе болады. Бұны жүзеге асыру үшін сіз госрейстер.кз сайтына кіріп, сіздің электрондық қолданбаңызды қолдана отырып, қосымша шартқа қол қоюыңыз тиіс. Шамамен санағанда бұл процедура 3-6 миллиард теңге сомасындағы қаражатты шағын және орта бизнеске үнемдеп отыр.